Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы мектептің жанында ойнаймыз. Мектеп – это наша любимая школа, правильно. А мектептің жанында, возле школы, играем. Мы играем возле школы. Давайте ознакомимся с новыми словами. Тыңдаймыз, қайталаймыз. Слушаем и повторяем. Жанында, жанында, возле или рядом. Саябақ, саябақ, парк. Үй, үй, дом. Тұр, тұр, стоит. Отыр, отыр, сидит. Жатыр, жатыр, лежит. Самое ключевое слово сегодняшнее – жанында, означает возле или рядом. Мектеп, посмотрите, мектеп. Менің үйім мектептің жанында. Менің үйім, мой дом, возле школы. Мой дом, значит, находится возле школы. Сашаның үйі саябақтың жанында. Чей дом? Правильно, Саша. Сашаның үйі саябақтың жанында. Саябақ. Мы только что узнали, что это? Это парк. Правильно, дұрыс. Сашин дом находится возле парка. Әнелдің үйі театрдың жанында. Әнелдің үйі, дом Анель, находится возле театра. Біз үзілісте мектептің жанында ойнаймыз. Біз үзілісте мектептің жанында ойнаймыз. Үзіліс, ребята, это означает перемена. Мы на перемене играем возле школы. Ребята, а где находится ваш дом? Возле чего? Есте сақта. Запомним. Кімнің жанында? Возле кого? Ненің жанында? Возле чего? Жалғаулар, окончание. Эти частицы, ребята, дың, дың, тың, тың, ның, ның, называются окончаниями. Ставятся после слов и имеют какое-то значение. Если слово заканчивается на и, ю, у, л, р, и, ж, з, тогда ставим дың или дың. Если слово мягкое, например, үйдің, мы ставим дың. С точкой здесь стоит сверху. Буква такая наша казахская, специфическая. Знаете, да? Үйдің. Театрдың. Смотрите, здесь А в последнее. А. Гласный звук. И поэтому твердый, да? Поэтому мы ставим дың. Театрдың. Возле театра. Театрдың жанында. Возле театра. Тың, тың. Эти окончания мы, ребята, ставим после букв К, Т, Ш, С, Щ, К, П, Ф, Б, В, Г, Д. Мысалы, например, мектептің. Мы только что говорили. Мектептің жанында. Слово жанында, если мы вставим, мектептің возле чего? Школы. Клубтың жанында. Возле клуба. Әлібектің жанында. Возле кого? Правильно, возле Алибека. Если слово заканчивается на А, Э, О, Е, М, Н, Н,
Значит, если слово заканчивается на гласные и на м, н, н, мы ставим окончание н или н. Если слово твердое, баланың, ребенка, возле ребенка, тема нашего урока, да, например, әкемнің. Әке, кто это у нас? Дұрыс. Это у нас папа. Возле отца, например, әкемнің жанында. Примеры. Посмотрите на картинки. Анна терезенің жанында тұр. Сегодняшнее новое слово. Анна стоит возле окна. Видите все Анну? Посмотрите на вторую картинку. Саша Аннаның жанында отыр. Новое слово. Сидит. Саша сидит рядом с Анной. Сөмке. Кто заметил сумку? Сөмке партаның қасында тұр. Сумка стоит возле парты. Карандаш. Видите? Здесь карандаш. Какого цвета? Правильно. Сары карандаш, да? Сары карандаш кітаптың жанында жатыр. Жатыр. Лежит. Карандаш лежит возле книги. Карандаш кітаптың жанында жатыр. Ребята, обратили внимание? Отыр, тұр, жатыр. Всегда слова эти пишутся в конце предложения. Карандаш лежит рядом с книгой. 80-ші бет, 3-ші тапсырма. Теперь нас ждет письменная работа. 80-я страница, 3-е упражнение. В вашем учебнике. Суреттерге қарап, сөйлем құрап жаз. Составь предложение по рисункам. Ребята, посмотрите, я взяла в пример только один рисунок. Дала имя мальчику. Это у нас Әлібек. Үлгі, образец. Әлібек тақтаның жанында тұр. Әлібек стоит возле чего? Тахта. Правильно, доски. По этому примеру, ребята, дальше сами составите предложение. Там, на этой странице, у вас есть картинки. По картинкам составляем предложение. Желаю вам удачи. Сау болыңдар.